Бил Қазақстан Түркі мемлекеттері ұйымы аралды құтқару қоры секілді беделді халықаралық ұйымдарға төрағалық етеді. Соның аясында елімізде бірнеше ауқымды саммит пен форумдар ұйымдастырылмақ. Бұл шаралардың маңыздылығы турасында облыстық қоғамдық даму басқармасының басшысы Алмасбек Есмаханов хабарлады. Халықаралық жиындарға орай Сыр өңірінде ат басын бұратын меймандар көп болмақ. Осы орайда өңірге келетін шетелдік қонақтар арасында еліміздің дәстүр құндылығы мен достық саясатын кеңінен насихаттау маңызды. Биыл сондай-ақ елімізде дүниежүзілік көшпенділер ойын өтеді. Сайысқа 100-ден астам мемлекеттен 4000-ға жуық спортшы қатысады. Маңызды додаға қызылордалық шабандоздар дайындықты бастап кетті. Брифинг барысында өңірдің қоғамдық саяси ахуалы мен ел тарихында ерекше орны бар тұлғаларды ұлықтау шаралары да сөз болды. Кеңес одағының батыры, армия генералы, алғашқы қорғаныс министрі Сағдат Нұрмағамбетовтің 100 жылдық мерейтойлары және басқа да елдің дамуына үлес қосқан ағаларымыздың, тұлғалардың мерейтойлы шараларын өткізетін боламыз. Ақын жазушылар және белгілі елге тұлғалармен бірлесе отырып, арнайы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің құрметіне арналған деректі фильм және кітап шығару жоспарлап жатырмыз. Бұны да амандық болса, осы күз мезгілінде арнайы тұсауын кесетін боламыз.